Құрметті мұсылман бауырлар, тұтас ел болып, Түркістан облысы Сарыағаш ауданына қарасты Екес ауылында салынып жатқан мешіт құрылысына көмектессеңіздер екен. Мешіттің құрылысын Алланың қалауымен сіздердің көмектеріңізбен Рамазан айына дейін бітіріп, ашылу салтанатын жасасақ өте жақсы болар еді. Екес ауылындағы мешіттің толық бітуіне 10 миллиондай қаражат керек. Ол үшін көрсетілген реквизит нөміріне сізден қолдау көрсетілсе, Алланың қалауымен керекті қаржы жиналып қалады деген үміттемін. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge sizlerden her bir namazlarınız en sonku namazday bolsun degen meni teren söz kaldırdı. Düysenbi gelip taŋ şapağı kılau berdi. Yel jurt jas demey kari demey barlığı da meşitke karaya kıldı. Oylarında apıray peygamberimiz bugün namazga şıgar mekan? Мешіт толы жамағатқа иман кім болмақ деген жүрек сыздатар тілеу ғана. Себебі адамзаттың ардақ тұтар тұлғасының ауырып жатқанына аттай 14 күн өтті. Бейсенбі күні келе алмаған ол халі өте нашар бола тұра, тек сәрсенбі күні ғана мешітке аяқ басты. Ең сүйікті достары сахабалармен қоштасқысы келгендей сыңай танытты. Мешіттегі жамағат төрт көзі түгел кезінде барлықтарымен бақылдасып, алашағы барларға алашағын қайтарып, реніші барлармен кешірісуді қалады. Алайда әркім өз санасындағы сапырылысқан оймен арпалысқа түсті. Бұл сонда ең сүйікті жанның қоштасуы болғаны ма? Шынымен де арамыздан кетпек пе? Әркім ол айтқан сөздерді еміс-еміс еске түсіре бастағандай. Және бірде ол мені үлкен жолға жиналуға шақырды. Бұнда күмән жоқ. Сол сапарға дайындыққа уәдемді бердім дегенді. Тек Әбу Бәкір ғана жүрегі жамандықты анық сезіп, әлгі айтқандарын тағы қайталап: «Уа Аллаһтың елшісі, жолыңда садағаң кетсемші» деп іштей егіліп кетті. Аллах елшісі имамдыққа Әбу Бәкірді өткізіп, жамағатпен қатарласа намаз оқыды. Бейсенбі күнгі оқыған ақшам намазы оның ең соңғы намазы болды. Ол бұл намазда пайғамбарлардың жіберілгенін баяндайтын Әл-Мұрсәләт сүресін оқыды. Сол күні Біләл азан шақырды. Азанды естіп, күнделікті әдетпен мешітке бет алған көпшілік өз имамын асыға күтті. Алайда олар пайғамбарларымыздың шаңырағында не болып жатқанынан хабарсыз күй кешті. Пайғамбарымыздың халі бұл кезде мүлде нашарлап кетіп еді. Әлсін-әлсін талықсып кетумен болды. Өз-өзіне келген бір мезет: «Жамағат намазын оқыды ма?» деп сұрады. Сөйтті де, жуынып шайынып мешітке баруға тәуекел етті. Толған айдай толықсыған оның жүзі көрінгенде көпшілік айтып жеткізуге тіл жетпес ерекше қуанышты сезімге бөленді. Әбу Бәкір артқы қатарға ығыспақ болды. Алайда пайғамбарымыз қолымен ишарат етіп, намазды соған оқытты. Тұруға әл-дәрмені жоқ болғандықтан өзі намазын отырып атқарды. Артынша халыққа мына сөздерін арнады: «Айырлы су сәті келді. Шүбәсіз мен де адаммын. Менде ақысы кеткендер болса, бүгін келіп оны талап етсін». Осы бейсенбіден кейін Аллаһтың елшісі намазға қайта шыға алмады. Бірақ ешкім үміт үзгісі келмеді. Жарқ етіп қайта бой көрсетер деп күтті. Халық оның амандығын тілеп, толық сауығып кетуін қалады. Өздеріне бұрынғыдай намаз оқытқанын көргісі келді. Бірақ ол өзінің ең соңғы сапарын мәңгілік дос деп білген ұлы жаратушыға арнаған. Жыл сайын Рамазан айында 10 күн мешітте болатын болса,
Осы жылдың Рамазанында 20 күнін мешітте өткізді. Оның үстіне осы Рамазанда оған Жәбірейіл періште келді. Екеу ара Құранды бастан аяқ бірге оқып шықты. Содан бір шама уақыт бұрын Муаз бен Ибн Жабалды Йеменге жолға салып тұрып, «Әй, Муаз! Сен мен енді көр алмасын. Қайта оралғаныңда мешітім мен қабырымды зиярат етерсін» деп. Е, ол қоштасуды сол кезден бастаған болар. Оның алғашқы әрі соңғы қажылығы да қоштасуға арналды. Сол күні ол мұсылман қауымның қадірлі анасы, өзіме 25 жыл отасқан Хадишаның қабырын зиярат етті. Осы қасиет арқылы сахабаларға да адалдық дәрісін ұқтырды. Арафатта түскен аяттың да мәнісі дін аяқталды. Адамдардың топ-тобымен исламға кіргенін көргенде Аллахты есіңе ал дегенге сайды. Сондықтан да ол соңғы сөзін: «О адамдар, мені мұқият тыңдаңыздар. Себебі мен енді сіздермен кездесе алмаспын» деп бастады да: «Ертең сіздерден мен жайлы сұрайды. Не айтасыздар? Мен Аллахтың дінін сіздерге жеткіз алдым ба? Тиісінше түсіндір алдым ба?» деді. Тұс-тұстан: «Әрине, біз барлығымызда бір ауыздан сенің өз міндетіңді абыроймен атқарғаныңа куәлік етеміз» деген дауыстар естіліп жатты. Пайғамбарымыздың нұрлы жүзінен көңілінің орныққаны байқалғандай болды. Ол сұқ саусағын аспанға көтеріп: «Аллах тағалам куә бол. Аллах тағалам куә бол. Аллах тағалам куә бол» деп үш рет қайталады. Әр сөзі қорғасынның салмағындай ауыр қоштасуда 23 жылдық қайғы қасіреттің жүгі жатқандай еді. Рабиул Ауал айының 12-ші түні. Біләлдің азанынан кейін мешіт іші лық толды. Ол бұл жолы да намазға шыға алмады. Пайғамбарымыз: «Барлық мүмкіндіктеріңді рухани байлықты молайтуға жұмсаңдар» деп өсиет айтатын. Ертеңгі мәңгілік өмір үшін қайырымдылықты осы дүниеде жүріп жасау керек екендігін жиі еске салатын. Осыдан бір күн бұрын ол біраз кісілерді құлдық пен күндіктен босатты. Оған қоса әйеліндегі 6 динарды ғаріп қасірлерге таратып беруді бұйырып, әле талықсып кетті. Есін жияр жимас сұрағаны ақшаның таратылып-таратылмағандығы болды. Сөйтіп ұлы жаратушының алдына мүлдем пәк күйде баруды қалады. Күн батысқа қарай ойысты. Бұл кездесу мерзімі болады. Ауру одан сайын ауырлай түсті. Уақыт таяды. Денесі суи бастығандай. Ол қадірлі басын Айшаның омырауына сүйеді. Көздерін жоғарыға тікті. Бір шама уақыттан кейін барып, еш жиді. Саусағын жоғары көтеріп, биіктегі бір нүктеге қадала еріндері қимылдады. Мұсылмандардың анасы Хазіреті Айша оның не айтып жатқанын тыңдау үшін еңкейіп құлағын тосты. «Пайғамбарлар мен, шейіттер мен, жолдағылар мен бірге мені де кешір. Өзіңнің мейірімің түскендер мен бірге мені кешіріп, рахымыңа бөлей көр. Мені өзіңе қабылдай көр. Е Аллах тағалам, мен сенің ұлы достығыңды қалаймын. Ұлы достығыңды қалаймын. Ұлы достығыңды қалаймын». 63 жыл бұрын дүйсенбі күні ғұмырлық сапарын бастаған Ғазижан дәл сол дүйсенбіде сапарын аяқтады. 23 жылдық пайғамбарлығында ол бүкіл адамзаттың ахиретке дейінгі өмірін бақытқа бөлейтін өмір сүру үлгісін қалдырды. Ал насихат ету міндетін арттағы ізбасарларына өсиет етті. Таң ата бере терезенің пердесін тұрып, михрабтағы имамға көз салып, бұл міндеттің жалғасатын өміршеңдігін ұқты.
şükürşülük ретінде соңғы намазын тәмамдады. Ұлық міндеттің соңы таяды. Оның соңғы пайғамбар екенін білдірткен екі жауырнының арасындағы мөр де бұл сәтте ғайып болған еді. Бөлме іші ерекше жұпар иіске толып кетті. Сол аралықта қолы шепте тұрған суға қарай қозғалды. Алайда жансызданып сала берген саусақтарының арасынан Мисуак сусып жерге түсті. Құрметті мұсылман бауырлар, тұтас ел болып, Түркістан облысы Сарыағаш ауданына қарасты Екес ауылында салынып жатқан мешіт құрылысына көмектессеңіздер екен. Мешіттің құрылысын Алланың қалауымен сіздердің көмектеріңізбен Рамазан айына дейін бітіріп, ашылу салтанатын жасасақ өте жақсы болар еді. Екес ауылындағы мешіттің толық бітуіне 10 миллиондай қаражат керек. Ол үшін көрсетілген реквизит нөміріне сізден қолдау көрсетілсе, Алланың қалауымен керекті қаржы жиналып қалады деген үмітте.